ата-анаңды құрметте. Бірде Мұса пайғамбар Алла тағалаға: «Уа Тәңірім, маған жұмақтан көрші болатын кісіні көрсетші», деп өтінеді. Жаппар хақ: «Базарға барып, ет сататын қасапшыны іздеп тауып ал. Сенің жұмақтағы көршің сол болады», дейді. Мұса дереу базарға барып, қасапшыны тауып алады. Ол ынты-шынтысымен еңбек етіп, ет сатып тұр екен. Кешке қасапшы үйіне қайтады. Жол бойында Мұса оны қуып жетіп алады. «Бауырым, жүзің жылы, қайырымды жан екенсің. Кімсің, қайда асығып барасың?» дейді. Жігіт: «Менің кәрі сырқат шешем бар. Оны бағып, қағып, менің мойнымда. Күнде үйге қайтарда малдың жылы жұмсағын, өкпе бауырын алып барып, оған ас әзірлеймін. Шешем ауқаттан кейін күнде маған: балам, Тәңір жарылқасын, маған қылған қызметің Құдайдан қайтсын. Ертең жұмақта Мұса пайғамбардың көршісі бол», деп үнемі дұға қылатын дейді. Мұса жігітке риза болып: «Уа Тәңірім, ата-анасын сыйлаған жанның бәрін менің көршімнен қыл», деп дұға етіпті. Бұл туралы Миғраж сапарында да айтылды. Мұхаммед пайғамбар Миғражда бір топ адамдарды көреді. Олардың түрлері сондай ұсқынсыз, ауыздарында бір тісі жоқ, құлақтары жырық, мұрындары пұшық, көздері қисық, қол-аяғы шидей жіңішке, бірақ қарны қампиып кеткен. Өз бетінше жүре алмайды. Тырнақтары сояудай, жез тырнақтың кейпіне енген, шаштары алба-жұлба. Пайғамбар олардың түрін көріп шошып кетеді. «Бұлар кімдер?» деп сұрайды. Жәбірейіл: «Бұлар өмірде ата-анасын ренжітіп, Құдайдың рахымынан құр қалғандар. Кім ата-анасын сыйламай, олардың көңіліне қаяу салса, сол адамның Құдай алдында сүйкімді болмайды. Қияметте түрлері осы қалыпта тіріледі», дейді. Пайғамбар ата-анасын ренжіткен мұндай сұрақсыз адамның менің үмбетімнен болмасын деп дұға қылған екен. Осы сапарында пайғамбар бір топ періштенің пырақ аттарды жетектеп, қолдарынан тон жамылған алып, бір жаққа кетіп бара жатқанын көреді. Ол: «Бұлар қайда бара жатыр?» деп сұрайды. Жәбірейіл: «Құдайдың сүйікті достары келе жатыр екен. Соларды қарсы алуға бара жатыр», дейді. Пайғамбар қызығып, оларға ілесіп барады. Періштелер бір топ адамды күтіп алып, оларға оқалы тон кигізіп, астарына пырақ ат мінгізеді. Пайғамбар Жәбірейілден: «Бұлар кімдер?» деп сұрайды. Дүниеде ата-анасын сыйлаған адам Алланың сүйікті құлы. Кім ата-анасына құрмет көрсетсе, Құдай оларға да осылай құрмет көрсетеді, дейді пайғамбар. Ата-анасына құрмет көрсеткен адамға мен де ізет көрсетемін, деп олармен сәлемдесіпті. Олар да пайғамбармен құшақтасып қауышқан екен.